Түн ортасы, мен төсекте жатып ұйықтауға дайындалып жатқанмын. Сол кезде телефоныма хабарлама келді. Ешқандай жағдайда терезені ашпа, ол әлдеқашан өлген. Мен бұған аса мән бермедім. Біреудің қалжыңы шығар деп ойладым. Артынша әлгі адам маған сурет жіберді. Суретті ашып қарасам, жігітімнің қан жоса болып жерде жатқан фотосы екен. Дәл сол сәтте есік қағылып, сырттан жігітімнің дауысы естілді. Жаным, мен келдім, есікті ашшы. Мен селт етіп орнымнан тұрдым. Суық тер бұрқ ете қалды. Ал телефон ұстаған қолым дірілдеуді тоқтатпады. Суреттегі адамның менің жігітім екеніне күмәнім жоқ еді. Оның басында кішкентай көк тақ болатын. Ол өте анық көрініп тұрды. Бірақ егер ол өлген болса, есіктің ар жағында тұрған кім? Қатты қорқып кеттім, не істерімді білмей қатып қалдым. Осы кезде сырттағы есік қағу күшейе түсті. Жаным, тезірек есікті аш. Үйдің іші қараңғы еді. Мен жарықты қоспай ақырын ғана есікке жақындадым. Есікті қағу тоқтар емес. Мен сығалап қарайтын көзден сыртқа қарадым. Дәлізде шам жанбай тұр екен. Сол сәтте тағы да тарсылдап, қозғалыста чегі іске қосылып, жарық жанды. Есіктің алдында менің жігітім Янвей тұр екен. Жарықтың астында оның бетіндегі меңі анық көрінді. Мүмкін бұл шынымен біреудің ақымақ әзілі шығар. Түн ортасында мұндай қалжыңды кім ойлап табады? Жаным, қазір ашамын. Бірақ сырттағы Янвейдің жүзінде біртүрлі күлкі пайда болды. Сонда сен үйде екенсің ғой. Менің қолым есік тұтқасында қатып қалды. Ол не айтқысы келді? Бір сағат бұрын ғана телефонмен бір-бірімізге қайырлы түн тілегенбіз. Жүрегімде түсініксіз үрей пайда болды. Сенімді болу үшін тексеріп көргім келді. Сен кеңседе артық жұмыс істеп жатырмын деген едің ғой? Неге Кеннедиге келдің? Басқарушы компаниядан хабарлама келді. Біздің ауданға қауіпті қылмыскер кіріп кетіпті. Мен сен үшін алаңдап бірден қайтып келдім. Мен дереу тұрғындар тобының чатын аштым. Расында да хабарлама бар екен. Жақында ауданға қылмыскер кірген анықталды. Есіктер мен терезелерді мықтап жабыңыздар. Бейтаныс адамдарға ашпаңыздар. Жаным, тезірек ашшы, дала суық. Оның үстіне әлгі қылмыскер өте қауіпті. Мені тез кіргіз. Сол кезде телефоным тағы шырылдады. Оған сенбе, қылмыскердің өзі сол. Сенің жігітің әлдеқашан өлген. Менің жігітім өлген бе? Бірақ ол дәл қазір есік алдында тұрып тұр ғой. Ашуланып әлгі нөмірге жауап жаздым. Сен кімсің? Бірақ жауап келмеді. Ал сырттағы Янвей барған сайын мазасыздана түсті. Сен не істеп жатырсың? Тезірек аш. Ол есікті қатты екі рет тұрды. Кенет жүзі өзгеріп кетті. Саған біреу мені кіргізбе деді ме? Жүрегім су ете қалды. Ол мұны қайдан білді? Тез ашшы жаным, бұл әлгі қылмыскердің айласы. Мүмкін ол қазір сенің үйіңнің ішінде жүрген шығар. Сол себепті саған есікті ашқызбай отыр. Менің денемді суық тер басты. Үйдің іші тып-тыныш әрі қараңғы. Мен артыма бұрылуға да қорықтым. Себебі қолында пышағы бар қылмыскерді көріп қалам ба деп үрейлендім. Маған сен есікті аш. Қазір сені тек мен ғана қорғай аламын. Ол қайта-қайта есікті қатты тұра берді. Мен жылауға шақ қалдым. Жігітім дәл қасымда тұрғанда бейтаныс адамның сөзіне қалай сенемін? Қолымды есік тұтқасына қойдым. Ашуға сәл ғана қалғанда тағы бір хабарлама келді. Маған сен, ол сенің жігітің емес. Оның қолына мұқият қара. Ол жаңа ғана біреуді өлтірген. Қолында міндетті түрде қанның ізі қалған. Янвейдің қолына қарадым. Расында да оның қолы қызыл сұйықтыққа боялып тұр екен. Ол қанға қатты ұқсайды. Мен қорыққанымнан еденге отыра кеттім. Өтінемін, алдымен мені кіргіз. Мен дірілдеген дауыспен сұрадым. Қолындағы қан қайдан шықты? Мен асығып электроскутермен келе жатып құлап қалдым. Сенде машина бар емес пе? Неге скутермен келдің? Мен сыртта кептеліс болды, сондықтан асықтым. Мен мысқылдап күлдім. Қазір түн ортасында қандай кептеліс? Кімді алдап тұрсың? Сыртта үнсіздік орнады. Біраздан кейін ол күрсінді. Жаным, кейбір нәрсені саған айта алмаймын. Бірақ маған сенші. Қазір сен де мен де үлкен қауіптің ішіндеміз. Тек бірге болсақ қана аман қаламыз. Мен оған мүлде сенбей қалдым. Телефонды алып полиция шақырмақ болдым, бірақ байланыс жоқ екен. Мен үмітсіздікке түстім. Толық оқшауланып қалғанмын. Көмек шақыру мүмкін емес. Қазір түнгі 1 болды. Таң атуына 4 сағат қалды. Егер осы 4 сағат шыдасам, бәлкім аман қалармын. Осыны ойлап жарықты қоспақ болдым, бірақ қосқышты бірнеше рет бассам да шам жанбады. Электро өшіп қалған ба? Бірақ дәлізде қозғалыс шамы жұмыс істеп тұр ғой. Демек жарық тек мені үйімде ғана жоқ. Алайда автомат қосқыш үйдің ішінде орналасқан. Ендеше сырттағы адам оны қалай өшірді? Әлде шынымен Янвей айтқандай қылмыскер үйдің ішіне кіріп кеткен бе? Мен демалуға да қорықтым. Қолыма жеміс кесетін пышақты ұстап алдым.
Бөлменің бәрін көзбен шолып шықтым, бірақ күмәнді ештеңе байқалмады. Сәл тынышталып есіктің жанындағы бұрышқа бүрісіп отырдым. Қозғалуға да батылым жетпеді. Біраздан кейін сырттағы адам үнсіз қалды. Дәліздегі жарық та сөніп қалды. Әлде ол кетіп қалды ма екен? Жүрегім сәл тынышталды. Мен ақырын орнымнан тұрып, есіктің көзінен сыртқа қарадым. Сыртта әлі де қап-қара түнек еді. Мен жұтынып қойып, ақырын ғана есікті тақылдаттым. Қозғалыс шамы жанып, көздеуіштің ар жағынан қан тамырлары білініп тұрған қорқынышты көз кенет пайда болды. Жүрегім зу ете қалып, айқайлап жіберіп, әлсіреп қалдым. Әлгі қорқынышты көріністі көргенде есімнен танып қала жаздадым. Ол есіктің алдында ешбір сезімсіз жүзбен тұрып, суық жымиды. Ханым, сіз өте ақылды екенсіз. Бұрын өлтірген ақымақтарымнан әлдеқайда ақылды. Бірақ қарсыласпағаныңыз дұрыс. Барлығымыздың уақытымызды үнемдейсіз. Сізді өлтірудің талай тәсілі бар. Егер қазір есікті ашпасаңыз, денеңізді бүтін қалдырамын. Ал егер есікті бұзып кіруге тура келсе, ол бір сәтке тоқтап бетіндегі жеркенішті нәпсіқұмар күлкісі пайда болды. Сені оңдаған бөлікке турап, кейін баяу қайнатып пісіремін. Оның сөздерін естігенде денем мұздап кетті. Енді ол ештеңе жасырмай тұрған анық еді. Бұл менің жігітімнің шынымен өлгенін білдіретін. Жүрегім қан жылады, көзімнен жас тоқтамай ақты. Келесі айда бірге демалуға барамыз деп жоспарлаған едік. Ал енді арамызды өлім бөліп тұр. Сырттағы адам есікті тоқтаусыз қағып, әлсіреген жүйкемді одан сайын жұқартып жіберді. Ханым, ойланып болдыңыз ба? Менің шыдамымның да шегі бар. Менің есігім өте берік болатын, күшпен ашу мүмкін емес. Ол сырттағы адамның ешқандай құралы жоқ еді. Қазірше мен қауіпсізбін. Ең бастысы уақытты созу. Неге бізді өлтіргің келеді? Біз саған не істедік? Сендер маған ештеңе істеген жоқсыңдар. Мен адамдарды жай ғана көңіл көтеру үшін өлтіремін. Бұл адам өлтіруден ләззат алатын нағыз есалаң екен. Мен шынымен жақсы адамын. Егер біреуді өлтіргің келсе, көршімді өлтір. Ол құмар ойыншы. Ондай адамнан әлем тазарған жақсы. Бірақ маған жақсы адамдарды өлтірген ұнайды. Мен мүлде сөзсіз қалдым. Онымен сөйлесудің мәні жоқ еді. Дәл сол кезде көршімнің есігі ашылған дыбыс естілді. Мен бірден есіктің көзшесінен сыртқа қарадым. Екеуің түн ортасында ұйықтамай не істеп жүрсіңдер? Әлгі адам бірден жауап берді. Не айтсам да есікті ашпай жатыр. Сосын көрші менің есігімді қақты. Қарындас, бір жақсылық жаса. Мына жігітті үйге кіргізші. Жүрегім аузыма тығылды. Әлгі өлтірушіге көршімді өлтір деп айтқаным жай ғана сөз еді. Егер дәл қазір жазықсыз адам менің есігімнің алдында өлсе, мен аман қалсам да өмір бойы өзімді кешіре алмас едім. Мен айғайлап жібердім. Адай, қаш, бұл Янвей емес. Бұл кісі өлтіруші. Адай күлімсіреп әлгі адамға қарап. Ян аға, сізді өлтіруші деп айтып жатыр. Мен шынымен өтірік айтып тұрған жоқпын. Сіз тезірек... Ол сөзін аяқтай алмай қалды. Кенет көздеушінің бәрі қанға боялып кетті. Өлтіруші бір ғана соққымен Адайдың тамағын кесіп жіберді. Оның жүзі сенбей қалған күйде қатып қалды. Көздері бақырайып ашық тұрды. Аузы сәл ашылғанымен бірде-бір дыбыс шығара алмады. Өлтіруші бетіндегі жасанды теріні жұлып алып, одан да қорқынышты түрін көрсетті. Сұлу қыз, егер есікті ашпасаң, сен одан да жаман өліммен өлесің. Мен есіктің жанында тұруға батылым жетпей жатын бөлмеге қарай жүгірдім. Көрпені басыма жауып алып, қорыққанымнан дірілдеп отырдым. Миым тынымсыз жұмыс істеп, қалай қорғанудың жолын іздей бастады. Кенет есіме үйдегі аккумулятормен жұмыс істейтін роутер түсті. Интернет қосылса, сыртқы әлеммен байланыса аламын. Орнымнан атып тұрып, шкафтан роутерді таптым. Оның ішінде әлі де аздап қуат қалған екен. Интернетке қосылған сәтте телефоным бірінен соң бірі хабарлама дыбысы шықты. Хабарламада бір ғана сөйлем жазылған екен. Сен әлі тірісің бе? Оның кім екенін білмеймін. Бірақ дәл осы уақытқа дейін ол менің өмірімде бірнеше рет сақтап қалды. Егер оның ескертуі болмағанда мен әлдеқашан өлген болатын едім. Мен аманмын. Олар әлі кіре алмай жатыр. Осылай жауап беріп бірден WeChat арқылы басқарушы компанияға қоңырау шалдым. Менің есігімнің алдында қылмыскер тұр. Ол көршімді өлтіріп қойды. Өтінемін, мені құтқарыңыздар. Арғы жақ бірнеше секунд үнсіз қалды. Кейін бір түрлі дауыспен: Жақсы, дәл қазір полиция шақырамын. Барлық есік пен терезені жабыңыз. Үй ішінде жүрмеңіз. Мені күтіңіз. Осыны айтып телефонды қойып жіберді. Мен жеңіл тыныс алып, қуыршақтай болып еденге отыра кеттім. Полиция келген соң бұл қорқыныштың бәрі аяқталатын шығар. Біраз уақыт еденде жатып, өзімді аздап тыныштандырдым. Кейін есікке жақындап: Мен полиция шақырдым. Саған қазір кеткенің дұрыс, әйтпесе ұсталып қаласың. Мен сенің үйіңде жарықта, байланыста жоқ екенін білемін. Сыртпен байланысу мүмкін емес.
Мен алдаймын деп ойлама. Онда кетпе, полиция келгенше күте тұр. Дәл сол сәтте лифттің қозғалған дыбысы естілді. Менің бойымды қуаныш кернеді, көзімде үміт оты жанды. Тамаша, полиция келді. Мен тағы да есіктің көшесінен қарадым. Дәліз қап-қараңғы еді, ештеңе көрінбеді. Жарық жанған сәтте өлтірушінің лифт есігінің жанында тығылып тұрғанын көрдім. Лифт аша салысымен полиция формасын киген түрі қатал ер адам сыртқа атып шықты. Ол дәліздегі қан мен мәйітті көріп таңырқап қалды. Сол сәтте артына бұрылып, тапаншасын өлтірушіге кезеді. Орныңнан қозғалма, полиция, қолыңды көтер. Полиция қатты айғайлады, бірақ қылмыскер берілгісі келмеді. Ол қолындағы пышақты сермеп қалды. Полиция инстинктивті түрде жалтарып үлгерді. Полиция бір сәтте тоқтап қалды, бірақ бірден оның соңынан қуа жөнелді. Мен толықтай босансып, ертең осы қорқынышты жерден бір жола кетемін деп ойладым. Әкемнен қалған бірнеше ондаған миллион мұра қолымда бар. Қайда барсам да өмір сүруге жетеді. Осыны ойлағаным сол еді, есік қайтадан қатты тарсылдай бастады. Мен селк етіп, жүрегім қайтадан дүрсілдеп кетті. Сыртта полиция ма, әлде әлгі қылмыскер ме? Есік сыртындағы адам ештеңе деместен тағы да қатты соқты. Мен көздеуіштен қарап едім, демігіп тұрған полицияды көрдім. Ханым, есікті ашыңызшы, сізге бірнеше сұрақ қоюым керек. Жолдас полиция, қылмыскер ұсталды ма? Иә, ұсталды. Әріптестерім оны бөлімшеге алып кетті. Мен бүгінгі жағдай туралы сұрастыру үшін келдім. Өтінемін, есікті ашыңыз. Қылмыскер ұсталды дегенді естігенде, ширыққан көңілім босап есікті ашуға дайындала бастадым. Бірақ кенет басыма қорқынышты ой келді. Мен басқарушы компанияға хабарласқанда олар қай үйде, қай қабатта тұратынымды сұрамастан бірден тұтқаны қойған еді. Олар онда қылмыскердің дәл менің қабатымда екенін қайдан білді? Басқарушының телефондағы біртүрлі дауысы есіме түсіп, денем түршігіп кетті. Жоқ, әлде басқарушы компанияның қызметкері өлтіріліп қойған ба? Ал телефондағы адам қылмыскердің сыбайласы болғаны ма? Сырттағы полиция шыдамсыздана сөйледі. Ханым, уақытымды алмаңыз, есікті ашыңыз. Мен оны көздеуші арқылы мұқият бақылай бастадым. Оның үстіндегі полиция формасы болғанмен, төс белгі нөмірі жоқ екен. Жолдас полиция, куәлігіңізді көрсете аласыз ба? Есіктің сыртындағы адам қатып қалды. Кешіріңіз ханым, тапсырма шұғыл болғандықтан куәлігімді алып шығуды ұмытып кетіппін. Қаласаңыз куәлік нөмірімді айтып беремін. Онда тағы бір полиция қызметкерін шақырыңыз. Екеуіңіз келгенде ғана есікті ашамын. Сырттағы жалған полиция суық жымиды. Айттым ғой, бұл әйел өте ақылды деп. Ал сен сенбедің, кейін ақшамды беруді ұмытпа. Есіктің ар жағындағы таныс дауыс естілді. Янвейдің кейпіне енген өлтіруші көлеңкеден шығып, көздеуішке сұсты қарап тұрды. Сен шынымен ақылды екенсің. Біздің қосарланған ойымыз өте сенімді көрінеді деп ойлағанмын. Бірақ сен бәрібір байқап қойдың. Сен маған барған сайын көбірек ұнайсың. Мен өзімді мұзды үңгірдің ішінде тұрғандай сезіндім. Денемді түгел суық тер басты. Терең үмітсіздік жанымды жайлады. Бірақ бұдан да қорқыныштысы жалған полицейдің құрал сайман салынған жәшікті шығарғаны болды. Мен қатты қорқып кеттім. Олар құлыпты бұзбақшы ма? Сұлу қыз, енді ішке кіреміз. Мен асығыс қонақ бөлмесіндегі диванды сүйреп әкетіп, есікті тіреп қойдым. Дәл сол кезде телефоным тағы шырылдады. Есіктің оң жақ жоғарғы бұрышында бір батырма бар. Тез соны бас. Телефонның жарығымен қарасам, расында да оң жақ жоғарында бұрышта кішкентай батырма тұр екен. Мен еш ойланбастан соны бастым. Кенет іштен тісті доңғалақтардың қайналған дыбысы шықты. Артынша сырттан таңғалған дауыс естілді. Неге есік толықтай бұғатталып қалды? Қарғыс атқан әйел не істедің? Жүрегім ақыры тыныштала бастады. Олар бұл құлыпты аша алмайтын сияқты. Сол кезде телефон тағы да дыбыс берді. Бұл есіктің қауіпсіздік құлпы. Осы батырманы басқаннан кейін есік іштен де сырттан да ашылмайды. Тек сырттан әкімші кодын енгізу немесе аралап кесу арқылы ғана ашуға болады. Мен хабарлама жіберіп отырған адамға бұрынғыдан да қатты ризашылық білдірдім. Бірақ мені бір нәрсе қатты қызықтырды. Бұл адам менің үйімді менен де жақсы білетін сияқты. Оның үстіне ол менің жағдайымды бақылап отырғандай көрінеді. Әлде үйдің ішінде жасырын камералар бар ма? Бұл үйді жөндеу кезінде маған досым Лян көмектескен еді. Әлде маған көмектесіп жүрген сол ма? Сен Лян-Лянсың ба? Арғы жақ біраз үнсіз қалды. Кейін қысқа ғана жауап келді. Жоқ. Мен оның кім екенін мүлде түсіне алмадым. Осыны ойлап отырғанда есік сыртындағы екі адамның қимылдамай қалғанын байқадым. Батылымды жинап қайтадан көздеуіштен қарадым. Екеуі әлі де есіктің алдында тұр екен. Бірақ жүздерінде ешқандай мазасыздық жоқ. Керісінше екеуі күлімсіреп тұр. Олар әлденені күтіп тұрғандай әсер қалдырды.
Мен одан сайын абдырап оларға мән бермеуге тырыстым. Қазір түнгі 3-ке таяп қалған. Таң атуына небәрі 2 сағат қалды. Сонда мен қауіпсіз боламын. Мен диванға құлай кеттім. Жүйкем үзіліп кетердей керіліп тұрған жіп сияқты еді. Тағы біраз болса, өзім де шыдамай сынатын сияқтымын. Мен тағы да әлгі бейтаныс нөмірге хабарлама жібердім. Сен кімсің? Бұл маңызды емес. Онда неге маған көмектесіп жүрсің? Өйткені сені жалғыз өзім өлтіргім келеді. Сол сәтте жүрегімнен бүкіл денеме мұздай суық тарап кеткендей болды. Кенет терезе тарсылдады. Мен қатты қорыққанымнан қимылдай алмадым. Бірақ терезені қағу тоқтамады. Қазір есік толық бұғатталған. Сырттағы екеуі кетсе де, мен бәрібір шыға алмаймын. Егер осы бөлменің ішіндегі тағы бір өлтіруші болса, онда мен өзіме қашатын жол қалдырмаған екенмін. Үмітсіздік толқыны мені түгел басып қалды. Мен орнымнан тұрып, қолыма жеміс пышағын қысып ұстап, терезеге қарай баяу жақындадым. Үйдің іші тып-тыныш. Перденің ар жағында біреу бар жоғын көре алмадым. Пердені күрт ашып пышақпен соққы жасамақ болдым, бірақ ар жағында ешкім жоқ екен. Қатты қорыққанымнан жүрегім атқақтап кетті. Дем алуым қиындай түсті. Берілме, ешқашан берілме. Мен өзімді іштей қайта-қайта осылай жұбаттым. Кейін телефонымды алып әлгі адамға жаздым. Сен қайдасың? Жауап күтпестен бірден WeChat арқылы қоңырау шалдым. Қоңырау бірден жүріп кетті. Қоңырау үні шатыр жақтан естілді. Ол бірден қоңырауды өшіріп тастады. Бірақ мен дыбысты анық естіп үлгерген едім. Әлде ол шатырға тығылып отыр ма? Қолыма пышақты алып ақырын ғана жоғары көтерілдім. Бұрын үнемі жабық тұратын шатыр есігі қашан ашылғаны белгісіз айқара ашық тұр екен. Мен терең тыныс алып, есікті сықырлаған дыбыспен баяу аштым. Бірден мұрныма шірік сасық иіс келді. Шатыр іші қап-қараңғы, ештеңе көрінбейді. Мен асығыс телефонның шамымен қостым. Сосын ақырын ішке қарай жүре бастадым. Қараңғылықтың ішінде бірнеше қадам жасағаным сол еді, тарс еткен дыбыс шықты. Артымдағы есік өздігінен тарс жабылып қалды. Қатты қорыққанымнан денем дірілдеп, телефоным қолымнан түсіп кетті. Көз алдымда әп-сәтте қараңғылыққа айналды. Бұл нағыз тастай қараңғы түнек еді. Бұрын соңды сезінбеген қорқыныш жанымды биледі. Мен айғайлап есікке қарай жүгірдім, бірақ оның құлыпталып қалғанын білдім. Мені шығарыңдар, шығарыңдар. Мен шарасыз күйде ағаш есікті тоқтаусыз ұра бастадым. Көз жасым парлап ақты. Қатты қорыққанымнан есімнен танып қалдым. Қанша уақыт өткенін білмеймін. Мен ақырын есімді жидым. Жылап отырып телефонымды іздей бастадым. Біраз іздеген соң қолыма телефоным ілікті. Мен дереу шамын жағып, айналаны жарықтандырдым. Сол күңгірт жарықтың астында алдымнан басы жоқ ер адамның денесі көрінді. Оның іші тілініп, ішкі ағзалары еденге шашылып жатқан, ал басы шетте домалап жатыр екен. Мен қорыққаннан айғайлап, артқа шегіндім. Бұл менің жігітім Янвей еді. Ол өз үйінің шатырында өлтірілген. Демек өлтіруші осы уақыттың бәрінде шатырда жасырынып жүрген. Ол дәл осы жерде жігітімді айуандықпен өлтірген. Ал мен ештеңеден бейхабар болғанмын. Басымның ішінде бір нәрсе жарылғандай болды. Бір сәт үнсіз отырғаннан кейін кенет қатты күле бастадым. Өз шашымды жұлқылай бердім. Жүйкемнің соңғы жібі үзілгендей болды. Мен есімнен айырылдым. Сол сәтте телефонымның қуаты толық таусылды. Бөлме қайтадан шексіз қараңғылыққа батты. Қанша уақыт өткені белгісіз. Бір кезде есік сықырлап ашылды. Ішке 4 адам жайлап кірді. Олар жігітімнің кейпіне енген қылмыскер, жалған полицей, өлді деп ойлаған адай. Және менің құрбым Ли Яньян еді. Шынымен есінен айырылыпты. Қарашы күйіп кеткен. Ол толықтай жынданып қалған. Оның қолындағы ондаған миллион ақша бар. Енді біздікі болады. Сол кезде сұмдық шындық ашылды. Менің құрбым Ли Яньян менің жігітім Янвеймен астыртын байланыста болған екен. Янвей маған қарап: жаным, уайымдама, сені психиатриялық ауруханаға жіберемін. Алдағы күндері тамақ пен сусыз қалмайсың. Янаға, қараңызшы. Мен жасаған муляж қандай шынайы болып шықты. Ол жерден манекеннің басын көтеріп Янвейге ұсынды. Янвей оған менсінбей қарап: сенің 500 мың ақшаң жақында есеп шотыңа түседі. Адайдың көзі бірден жайнап кетті. Рахмет Янаға, рахмет. Егер бір ауыз сөз шығаратын болсаң, соңы не болатынын өзің білесің. Янаға, уайымдамаңыз, мен ешкімге ештеңе айтпаймын. Жоғал көзіме көрінбей, әйтпесе өзіңді өлтіремін. Адайдың өңі өшіп, тез бұрылып кетіп қалды. Янвей жалған полицияға қарады. Дауысы бұрынғыдан да жұмсара түсті. Уайымдама, сенің ақшаң ертең уақытында есеп шотыңа түседі.
Әлгі адам үндеместен бұрылып кетіп қалды. Бөлмеде тек Янвей, Лиян және мен қалдық. Лиян маған қанағаттанған кейіппен жақындады. Ол аяғымен бетімді басты. Көзінен өшпенділік байқалып тұрды. Ха-ха-ха. Баяры сұлу ханым, қазір менің аяғымның астындағы иттей болып қалдың ғой. Янвей үнсіз ғана қарап тұрды. Қойшы, ол бәрібір жынданып қалды. Есінен айырылған адамды қорлаудың не мәні бар? Янвей Лиянды құшағына алды. Жаным, енді сен заңды түрде менімен бірге бола аласың. Бірнеше күннен кейін психиатриялық ауруханада мен төсекте меңірейіп отырдым. Янвей мен Лиян төсегімнің жанында тұрып, мәз болып күлімсіреп тұрды. Ол тоқтамай сөйлеп, өзінің бүкіл жоспарын айтып берді. Мені қалай жынды қылғанын, өз ақылын мақтап, мені ақмақ деп мазақ етті. Мен оған аңтала қарап отырдым. Көзімнің қиығынан қан аралас жас шықты. Янвей бір сәтте қатып қалды. Ал мен кенет күле бастадым, бірақ ол күлкі өте ащы еді. Янвей, сен нағыз айуансың. Янвей қатты таң қалды. Тіл қатуға шамасы келмеді. Сол сәтте менің көзқарасым қайтадан айқындала түсті. Көзімде тек кек пен өлімге деген суық ниет тұрды. Келесі сәтте есік ашылды. Ішке бірнеше полиция қызметкері кіріп келді. Янвей бірден жерге тізерлеп құлады. Ол алдыма тізе бүкті. Жаным, кешір мені, мен қателестім. Лиян да тізерлеп отырып жылай бастады. Мен салқын ғана мысқылдап күлдім. Екеуің де жоғалыңдар. Полициялар оларды алып кетті. Түрмеге түсу олар үшін тым жеңіл жаза болар еді. Янвей мен Лиянда сыртқа алып шықты, бірақ оларды полиция көлігі емес, жеке автокөлік күтіп тұрған еді. Бірнеше күннен кейін үйімдегі диванда отырдым. Үстелдегі суретке қарап, көңілім орныққандай болды. Әлгі адам жауап берді. Уайымдама, оларды бөлшектеп ең үлкен қоқыс полигонына тастадым. Соншалық ұсақтап жібердім, жабайы иттер де таппайды. Мен риза болып басымды изедім. Ал көрші адай қайда? Мен оған үлгермедім. Оны менен бұрын қарыз берушілері өлтіріп кетіпті. Сендер ерлі зайыптылар шынымен қызық екенсіңдер. Күйеуің мені жалдап сені жындандыруға тапсырды, ал сен мені жалдап күйеуіңнен құтылуды тапсырдың. Бай адамдардың ойы мүлде түсініксіз екен. Менің қасымда отырған адам сол күні есік алдында полиция болып киінген қылмыскер еді. Саған мұны түсінудің қажеті жоқ. Ертең бірден шетелге кет. Енді ешқашан қайтып келме. Уайымдама. Бұл ақша оңтүстік шығыс Азияда зейнетке шыққанша жетеді. Өзің қайта шақырсаң да келмеймін. Мен оған кетуге белгі бердім. Ол бұрылып сыртқа шығып кетті. Ол менің суық көз қарасымды мүлде байқамады. Есік жабылған соң, мен бір нөмірге қоңырау шалдым. Оны шетелде көзін жойыңдар. Ешқандай із қалмасын. Бітірген соң маған суретін жіберуді ұмытпаңдар. Осыны айтып тұрып, тұтқаны қойдым.